мына стояночный тормоз дейміз, тежегіш тұрағы дейміз. Енді мынаны көтерген кезде, мысалы, көбісі түсіре алмай қалады. Вождениеға келеді да, ағай, мынау түспейді деп, екі қолмен барып ұстайды да түсіре алмайды. Не істеу керек ол үшін? Өзіне қарай кішкене тартасың, мынаны басып керек емес, кішкене тартасың. Сол кезде мына кнопкасы жеңіл басылады да, содан кейін барып жай түсіресің. Сонда стояночный тормоздарың түсті. Оны не надо бейт? Айғайлап бейт, ағай шықпай жатыр, не істеймін? Наоборот, астыға қарай түсіреді. Өзіне тартасың сәл, бастың, түсті, свободно. Ал енді жандарым, сол сіздерге жол таңбаларын үйретіп өтейін. Толықтай видеоны қарап өтіңіз. Осы сары жол таңба не үшін арналған? Көбісі маған жазады, ақпарат. Комментарийға жазады. Мына сары жол таңба ол аялдауға тыйым салынатын аймақты көрсетеді. То есть қай жерден бастап сызылды, осы аймақта сіздерге аялдауға болмайды. Әрине болады, егерде мәжбүрлі болсаңыз сынып қаласыңдар ғой, мысалы, сол кезде аварийный знакты қойып болады. А былай бостан босқа тоқтауға болмайды. Сосын мынандай жол таңба сары үзік-сызық болуы мүмкін. Үзік-сызық кезінде сіздерге аялдауға болады, бірақ 5 минуттан жоғары тұруларыңызға болмайды. Жақсы достар, тіркеліп кетіңіздер, егерде осындай жол таңбаны көрсеңіздер, ешқашан аялдамаңыз.